Аяланы құтқарайық. Давай, давай. Сәлем, достар! Біз қазір полота лава түсіретін боламыз. Бізде төрт бала түсетін болады. Сәлем, Амина, Бибарыс, Альбина, Аяла түсетін болады қазір видеода. Біз, короче, мына жердің бәрі лава, мына жерден өтетін боламыз. Мына жердің бәрін өткізіп, короче, экстремалды, қорқынышты ғой. Мына жерлерден өтеді, мына жерлерден, осы жерлердің бәрін өтіп, короче, мына ең соңына жету керек. Қазір кім бастайтынын сулиф арқылы шешетін боламыз. Давай, одан кейін анауған істейміз. Егер мынадан жақсы өткендерді, сосын ананы өткізіп, ұтқандарға пицца, суши әперемін беремін кешке или күшті мороженое әперемін. Давай. Суши пицца, суши пицца. Давай, ол үшін жеңу керек. Давай, сулиф ойнаңдар. Мына. Сулифа. Болды, мен ұттым. Давай, одан кейін, давай, тоқта, Амина бірінші, одан кейін Аял. Аяла, тұра тұр, тұра тұр, Амина, давай, ке. Сулифа. Сулифа. Сен екі. Ең соңында Аяла болды. Давай. Мынау ғой, мынау. А, қаш, онда ең соңында Альбина болды. Мен бірінші. Давайте, Альбина, анау неде ма, отырып тұр, аяқтарым күйіп қалады қазір. Бейбарыс, түс. Давай, Аяла, давай, отырып тұрыңдар. Так, Амина өтетін болады. Ұстауға бола ма? Ұстауға болады. О, ондай лапай алма. Давайте, сен, Аминаның жасы кішкене үлкендеу. Өте экстремалды. Короче, мына құм ыстық, аяқ басу мүмкін емес, шыдай алмай тұрықшы, құлап кетпеу керек сол жаққа қарай. Мына жерде өте экстремалды. Абайла, абайла, құм қатты ыстық шы. Айбай, аяғым күйіп жатыр. Олар да ыстық па? Иә. Мына қараңдар, өте экстремалды, құлап қала ма деп қорқып жатырмын шы. Давайте, өт осы жер. Так, қазір ояқ ыстық шығар одан бетер. Короче, біз тал түсте сағат 1-де келдік. Мына ыстық екен, айттым ғой, өте экстремалды. Мына Аминаның өзі қойып жатыр. Аминаның жасы үлкен мыналарға қарағанда. Ойбай, аяқтарым, қараңыздар, дірілдеп кәдімгі әрең өтіп жатыр. Мына жер қорқынышты. Басқалар қалай өтеді екен? Амина өтті, молодец. Мен ана жақта түсіріп жатырмын, аяғым күйіп түсіріп жатырмын. Биба, басай ма, мен аяқтай өтейін. Мен қазір Бейбарысты барып түсіремін. Жоқ, болды, болды, сырғанай беріңдер. Короче, осы жақта видео түсіруге келдік біз. Тал түсте мына құмның ыстықтығын айта алмаймын. Кәдімгі теңіздің жағасында барғанда ше, қатты ыстық болады ғой, сондай ыстық болып тұр. Бұл жерде полота лава түсіру дұрыс деп ойладық. Міне, алардың аяқтары жалаң аяқ, аяқтары күйіп жатыр. Менің де аяғым күйіп бара жатыр ше. Мен носки бағам. Бейбарыс бастады. Мына жақтың бәрінен әрең дегенде өтті, аяғы тиіп кетпей. Аминаның, Альбинаның аяғы күйіп жатыр мына жерді басқан сайын ше. Прям ыстықтығын айта алмаймын. Короче, экстремалды. Міне, мына жақтан өтеді. Айттым, бүткіл жер ыстық, даже темірлер де ыстық, мүмкін емес. Давай, тез, тез өт. Қолдарын ұстай алмай жатыр, экстремалды болып жатыр ше. Жерге түссе, вообще аяқтары күйеді. Сосын бұлар амал жоқ өтіп жатыр. Давайте, давайте, давайте. Мына жеріне горка істеп қойыпты кішкене. Давай, тез, тез өт, тез, тез өт. Аяқтары күйіп жатыр, шыдау мүмкін емес. Бірақ бұлар сонда да қайтпайды, өтеміз деп жаңа өздері келісті өзара. Сөйтіп түсіріп алып жатырмын мен. Аяғым күйіп бара жатыр. Давай, өт, давай, тез өт. Сол үшін тез өт. Өте экстремалды болып жатыр. Еще мына жердегі шишалар сындырып тастаған ғой. Мәссаған, қандай қорқынышты! Давай, өт, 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 давай. Экстремалды болып жатыр. Мына қараса, аяқтары дірілдеп жатыр мынаның ыстықтан. Давай, бас. Короче, мынаның бәрі ыстық қой, мына жердің бәрі ыстық, ыстық. Апу, аяғым күйді менің. Давай, тез, тез өтсе, бітейін деп қалды. Қалдың ба, не, жеңілдің ба, не? Давай онда. Nasıl ұнамай тұр? Ай, мына жердің ыстықтығын айта алмаймын. Бейбарыстың өзі шыдай алмай тұр, даже мен шыдай алмай тұрмын. Қараңыздар, аяқтарым қып қызыл болып күйіп кеткен. Давай, өт. Жеңілесің ба? Жоқ. Давай, өтсей. Бейбарыс жеңілгісі келіп, жеңілмей жатыр. Давай, давай, давай. Мына жердің бәрі ыстық, қарасаңыздар, дірілдеп жатыр. Бейбарыс экстремалды. Короче, мына жаққа өтіп бара жатыр. А, аяғым күйіп, жүре алмай жатырмын. Давай, давай, давай. Қарасаңыздар, аяқтары күйіп жатыр. Бұл жерден жалаң аяқ өтіп жатырмыз біз. Давай. Қарасаңыздаршы, экстремалды, дірілдеп өтіп жатыр. А, мама! Бейбарыс аяғы күйіп кетті. Менің аяғым вообще күйіп жатыр. Давай. Көлеңкеге тығылып алыпты. Көлеңке. Мына жер қатты ыстық, шыдау мүмкін емес кәдімгі. Тал түс қой, қарасаңыздаршы, бұршып тұр. Айбай, аяқтарым басқан сайын күйіп жатыр. Еще аяғыма ешнәрсе киіп келмеген ғой. Айбай, аяғым. Келесі кезекте Аяла өтетін болады. Давай, Ала, давай. Аяланың аяғында носки бар, бұл іші енді жалаң аяқ мүмкін емес деп, сонымен аяққа шығып бара жатыр. Давай, өт. Экстремалды, короче, ұстайық. Қиын, сонда да өтті Бейбарыс. Қайтпай, қыздардан жеңіліп қалып, позор болмайын деп. Давай. Аяла носки киіп алған, более менее жеңіл өтіп жатыр Аяла. Себебі Аяла нәзіктеу, шыдай алмаймын деді. Жеңіл өтіп жатыр. Давай, давай, давай. Шашымды розовыйға боядым. Еще шашын розовыйға боядық. Кеше видео түсіреміз деп ұмытып кеттік. Шашын көрсетші. Қарасаңызшы, шашын. Аяланы қинаймыз, себебі Аяланың аяғында носки бар, бұны ұстап тұрамыз. Мына жер өте экстремалды. Альбина, абайлап, бүйтіп көзіңе құм түсіп кетпесін. Давай, өт. Давай, өт. Давай, өт, өт, өт. Мына жақтан Аяла мына жақтан өтіп келе жатыр. Давай, өт, Аяла. Мына жақта терезе бар, қарасаң. Мына Аяла, мына жерде терезе бар екен. Еще ар шеттерін сындырып тастаған бұның. Давай, өт. Аяланы асықпай қинаймыз. Себебі бұның аяғында носки бар. Аяла, шашың ұнады ма саған? Күшті болды ма? Кеше күшті қылып бояғанбыз, біз түсіреміз ба деп түсіруге үлгермедік ше. Үшеуін күн бірдей бояған екен, үлгермей қалдым мен. Давайте, өт. Мына жерде асықпай өтіп, өйстіп Аяланы қинап, асықтырмай өткіземіз. Давай, ана жеріне отырып барсай. Мына жақтан да түссем болады. Ол жақтан болмайды, ана жаққа дейін жету керек. Сен себебі ана ағаштардан қашып жатқан сияқтысың. Давай, өт. Мен алтын аяқ қой. Ә, көр ал, өт, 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 көр, өт, көр. Давай, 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 давай. Қарасаңыздаршы, аяқтары дірілдеп өтіп жатыр. Дірілдеп өтіп жатыр. Ой, жаңа ойбай, өте аламын деп жатыр еді, қараңыздар, қорқып жатыр. Қарасаңыздаршы, дірілдеп өтіп жатыр. Бұның аяғында носки бар, себебі қинау керек бұны. Давай, өт, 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 ал, мықтымын деп жатыр едің ғой, өт. Өт, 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 давай. Ана қарасаңыздаршы, қорқып жатқан. Түссең күйесің, жердің бәрі оттай. Давай, соңғысына. Соңғысына давай. Ей, тұрсайшы. Аяланы құтқарайық. Давай. Давай, көрдіңдер ма? Өте аламын деп өт. Давай, 1 миллиметр қалды, қазір жеңілесің ата, давай. Давай. Давай, Аяла жетті әрең дегенде. Жүр енді, енді Альбинаны түсіретін боламыз. Енді қал. Енді Альбинаны қинамаймыз, себебі оның носки жоқ. Менің өзім аяғыма тапочка киіп алып шығады, ана ыстық, айта алмаймын ыстықты ше. Қап қара қыз болатын болды, сары қыз еді. Альбинаны түсіреміз қазір. Альбинада, Альбинаның аяғы жалаң аяқ. Еще ең соңына дейін құмда тұрып күтті бұл, лаваның үстінде тұрып. Соңғы кезек Альбинада. Альбина ыстық, прям шыдай алмай жатыр ше. Телефоным даже сос болып қалды ғой мен, сосын Альбинаны сәл кеште түсіріп жатырмық. Давай, Альбина. Ұстау бола ма? Иә, иә, болады, давай. Ең соңында Альбина өтіп жатыр. Экстремалда мына жердің бәрі, короче, тесік, өтіп кетуі мүмкін. Бірақ молодец, бәрі ешқандай не болмай өтіп жатыр. Тфай, тфай. Одан кейінгі, давайте. Альбина, міне. Альбина, абайла, мына жердің бәрі ыстық. Альбинаның еще аяғы жалаң аяқ. Ыстық, аяқ киім киіп алдым мен. Давай, давай, басында байла. Давай, давай, давай. Короче, ағаштың бәрі ыстық. Даладағы лава болып жатыр. Лава. Қатты ыстық па? Давай, тез үзіліп кетті. Ағаш, аяқтары ыстық болып әрең өтіп жатыр. Абайла, абайла, давайте. Давай, давай, давай. Мына жерлерді қарасаңыздаршы, мынандай тесік түсіп кетсе, астың бәрі лава, аяқ өртеніп кетуі мүмкін. Давай. Өте ыстық ішің бәрі. Ойбай, мына темірлер де ыстық екен, қолым күйіп жатыр. Давай, давай, давай. Давай, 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 соңғы попытка. Давайте, абайла. Мына жердің бәрі лава. Ағаштардан өте аламын. Абай, давай, басып көрші жаңа. Жаңа Аяла да сөйтіп айтқан, соңынан келгенде құлап қалды ғой. Давайте. Прям ыстық. Қатты ыстық па? Ужас. Давай, тез үзіліп кет. Давай, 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 давай. Міне. Өте экстремалды екен. Еще құмның үстіне істеп қойған. Ыстық. Айта алмаймын ыстық. Мынаның бәрі лава. Мына жер вообще ыстық шығар, күн беті түсіп тұр екен. Давай, давай, қолым бәрі күйіп жатыр. Лава, лава, абайла, абайла. Мына жердің бәрі дірілдеп әрең өтіп жатыр. Мына жерді ұста. Давай, давай, давай. Өте экстремалды, мына жердің бәрі дірілдеп тұр. Еще ыстық. Қарасаңыздаршы, мама, екі шетті ұстап. Мына жер вообще қорқынышты екен. Еще ағаштардың барлығы ыстық, қол тигізу мүмкін емес. Абайла, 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 аккуратно өт. Давайте. Ай. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Давай. Абайла, абайла, абайла. Әрең дегенде өтіп жатыр. Мына жердің бәрі лава. Мұндай экстремалды лава бірінші рет болып тұрған шығар бізде. Мәссаған. Үйдегі лавалар ойнамай қалды ғой. Мына жер вообще қатты, шынымен де ыстық. Қатты ыстық, құмның ыстықтығы мүмкін емес, айта алмаймын. Альбина өтті, молодец. Супер. Аяғы күйіп әрең өтті. Давай, тез тезден көлеңкеге кетіп қалайық. Бұдан да экстремалды, пол это лава. Мына жердің бәрі лава, мына жерде үстінен түспей, құламай, короче, мынаның бәрін айналып өту керек. Давай, енді бізде Альбина бастайды. Мақұл, сен түсе, давай. Альбина бұл жақта тапшымен жүреді. Альбина шығып бара жатыр. Оп оңай сияқты, себебі бұлар бірінші рет мініп тұр бұл жаққа, қалай екенін білмейді. Как, ана, как оңай деп ойлап тұр. Короче, мынандай. Как, қалай екен? Жүре берші бері қарай. Разница жоқ, бәрі біреуіне өтесің ғой. Давай. Давай. Қорқпа, давай. Мына жақтың бәрі лава, короче, құласаң, лаваға түсіп кетесің. Сол үшін құламай өт, мына жер лабиринт, асты лава. Давай, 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 давай. Бұл жақтан Сухан да шығамын деп жатыр бізде. Мына жер өте экстремалды, короче, мынандай шынарлармен өту керек, шынжырлармен ше. Давай, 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 қорықпа. Өте бер. Ақта Сухан да шығамын деп жағалап жатыр бізге ше. Көзі кішкене болса да мінемін деп жатыр. Давай. Абайла, мықтап төбені ұстап ал. Мықтап төбені ұста. Иә, соны ұстап ал сол кезде. Аяғың тайып кетсе, сол жаққа ұстап қаласың. Давайте. Қорықпа. Амина, Сулханды көрші. Давай, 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 делай, делай. Давай, давай, төбені ұста, бер шетті. Анайларды тастайшы, мынандайларды. Абайлашы. Альбина кішкене кішкене қорқып жатыр. Давай. Мына жерден өтті, бір неден өтті, бір тапсырмадан. Енді мына жақ мынандай тапсырма. Мына жаққа секіреді, мына жаққа секіреді, мына жаққа секіреді. Давай, мен көмектесемін саған. Давай, бір. Секір. Давай, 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 давай. Өте экстремалды. Альбина өте қорқып өтіп жатыр. Давай, давай. Давай. Альбинаға көмектесіп жатырмын да. Көмектесіп жатырмын Альбинаға. Давай. Давай. Осы жерде мен астынан келемін, иә? Давай. Давай, қол, Альбина кішкене көмектесемесем. Абайла, абайла, осторожно, осторожно. Давай, давай. Енді жақтан секіріп, мына жақтан секіріп, жүгіріп өтіп. Альбина бірінші айттым ғой, бірінші түсіп жатыр, кішкене қорқып жатыр. Давай. Енді мына жерден. Мына жер вообще мынандай экстремалды. Уже екінші, Альбина екінші тапсырмадан өтті. Енді бері қарай өтіп жатыр. Давай, өт. Өте алмайсың ба? Давай, көмектесемін. Қорықпа. Бәсе, мен көмектесемін. Өте алмайсың ба? Осы жерде қаласың ба, болды ма? Давай. Давай. Или аяғыңды шешесің ба? Шешіп көр, шеше сал, шеше сал, шеше сал, қазір аламыз. Молодец. Давай, мына аяғын шешсек, кішкене более-менее болып жатыр. Анада аяғы тайып, қорқынышты болып жатыр. Давайте, мен Альбинаға көмектеспесем. Абайла, абайла. Мына жер үшінші тапсырма өте қорқынышты екен, иә? Давай, кел, қолыңды ұстайын. Давай, давай. Мына жерді бас, сол жерді бас. Давай, мына қарасаңыздаршы, аяғы дірілдеп, әрең дегенде өтіп жатыр. Айда, өте бер, өте бер. Сәл тұра тұрсын, қыз өтіп кетсін, қазір құлап қалады. Бір шет өтіп жатырмыз. Абайла, абайла, абайла. Давай, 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 давай. Опа, бисмилля. Мына өтті. Енді уже төртінші тапсырма келді. Бұл кішкене жеңілдеу екен. Ағаштан тоқылған, қарасаңыздаршы. Осы жерге Альбина уже төртінші тапсырмадан өтті. Молодец, супер. Мына жерден, короче, былай шығып. Кән? Не істейміз? Короче, бұл жер экстремалды лабиринт, еще мына жердің бәрі лава, абайлау керек. Қарасаңыздаршы, қорқып әрең дегенде өтіп жатыр. Сухан қайда? Давай, давай, давай. Альбина, абайла, абайла. Альбина қорқып, лабиринтке түссең, аяғың өртенеді, ыстықтайды. Кет, то есть. Молодец. Уже қаншасы тапсырмадан өтіп кеттік? Енді Альбина, мына қарай. Соңғы тапсырма қалды. Мына жерден бастадық. Уже жетіп қалды Альбина. Қайтадан шық. Давай, давай. Соңғы тапсырманы қарасаңыздар, короче, мына жерлерден өту керек. Давайте. Мына жердің бәрі ыстық еще. Мына жақта. Давай. Альбина өтті, молодец. Давай, мына жақтан түсіп кет. Альбина супер. Барлық тапсырмадан еш қиындықсыз өтті. Молодец. Давай. Келесі Бейбарыс. Бейбарыс бұл жақтан бір-екі рет өткен. Сондықтан оңай өтеді деп ойлаймын. Енді бізде Бейбарыс өтіп жатыр. Бейбарыс бір рет өтіп көрген. Бұл қорықпайды деп ойлаймын. Бірақ кеше құлап, бұл қолын, аяғын ауыртып алған, сондықтан кішкене қолмен ұстау ыңғайсыз болып тұр. Иә? Давайте, өте бер, өте бер. Давай, давай. Кеше түнде, короче, секірді, сол жерде құлап қалды, аяғы ауырып қалды, сосын қолы ауырып қалды. Давай, давай, давай. Иә. Давай. Мына жақта басқа жігіттер де жүр. Қазір. Бейбарыс, осы жерде тоқташы. Тырмаға келді. Мына жерден өтіп жатыр. Давай, өт. Қолмен аяғы болған кейін бұл кішкене қорқып жатыр, өту өте андай. Короче, осындай жерде жақсы көреді бізде Бейбарыс секіріп, ұшып жүргенді. Мына жерде басқа жігіттер жүр, күшті өтіп жатыр. Давайте. Давай, давай, давай. Асыш, ана. Бейбарыс, сен носкиін шешесің. Альбинаның шығған жерін қараңыздаршы. А, төбеге шығып алған ғой. Ана жақта сырғанайтын көркі бар екен, күшті екен мына жақ ше. Суған шапка киіп ал. Короче, қыс бойы, көктем бойы шыға шықпадық қой біз мектеп оқып ше. Содан кейін бұлар ішіге не алмай қалды да. Енді шығып уже қайтадан мынандай нәрселердің бәрін үйреніп жатыр. Бұл әйтпесе жаз бойы осындай нәрсе істейді. Бейбарыс, сен носкиіңді шешесің ау деймін, че-то аяғың тайып жатыр. Осы жерден бір нәрсе өтіп кет. Или носкиіңді осы жерден шеше сал. Жаңа Альбинаның да тапочкасын шештік біз, себебі аяғы тайғақ болды. Ай, шеш. Носкиін шешкізіп аламыз. Әкесі, шешсін. Құласаң өзіңнен көр, бірақ мен көмектеспеймін, иә? Иә. Давайте. Давай. Аяғың таяды, а то. Давай, давай, өт, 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 өт. Еще бұлар ше, уақыттарына қарап жатырмын. Альбина тезірек өтті, енді Бейбарыс одан тез өтіп жатқан сияқты бізде. Давай, давай, давай. Қолын созшы, қазір құлайсың ана балдардың. Бізге көмектесіп жатыр мына жақта жігіттер. Давай, давай, давай. Бізде ма, Ая мен Биба деп аталады. Ая мен Биба. Болды, көрші бізді, рахмет. Давай. Одан кейін уже қаншасыншы тапсырма? Бір, екі, үш, төртінші тапсырма, уже төртінші тапсырмадан өтіп жатыр Бейбарыс. Давайте. Давай. Жоқ, бұл жаққа түспейсің, мына жақтан. Анау соңына дейін өту керек. Давай. Давай. Мына жер экстремалды, қарасаңыздар, жүрген кезде атақтайлар дірілдейді ше. Сұлған әлі кішкентай ғой. Давайте, өт. Давай, давай, өт, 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 өт. Давай, өт. Енді соңғы тапсырма, мына жерден өту керек. Давай, өт. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Өтті, өтті, өтті. Кәдімгі бір не қалды. Молодец, өтті. Келесі кезекте Амина бізде. Давай, давай, давай. Амина кішкене үлкендеу, еще жаңа бір рет өтіп үйреніп алды. Өте тез өтіп жатыр. Ешқандай қорықпай, еще жалаң аяқ өтсең, оңай өтеді екенсің. Мына жақта ше, аяқ кішкене жапса деген да бүйтіп. Ал былай өткен кезде аяқ сырғанап өтілмейді екен, тапчикамен или носкимен ше. Сол үшін бұлар ана лайфхак біліп алып, жалаң аяқ өтіп жатыр тез тез. Давай, давай, давай. Давайте. Абайла, абайла, асықпа. Уже қаншасыншы тапсырмаға өте жылдам келіп жатыр Амина. Жасы бір үлкендеу. Екі ақ тапсырма қалды. Альбина, Аминаның жасы үлкен. Еще содан тезірек өтіп жатыр. Еще жалаң аяқ өтіп жатыр. Лайфхак, тез өтіп жатыр сосын. Міне, соңғы тапсырма қалды. Иә. Альбина мен Бейбарыс кішкене 3 минутта өтті. Амина уже 1 минутта барлығынан өтіп өтті ғой, прикиньте. Күшті да? Қазір. Давайте. Молодец, Амина. Короче, 1 минуттан аса уақытта тез өтіп кетті. Аяла түседі. Аяланың шаштарын қараңыздар. Аяла, Амина, Альбинаның шаштарын бәрін кеше күшті қылып қоядық. Күнге вообще күшті көрініп тұр. Аяла жалаң аяқ өтемін деп жатыр. Уже нары оңай өткен кейін бұл да жалаң аяқ өткісі келіп жатыр. Иә. Давай. Аяла былтыр бір рет өткен жазда, содан кейін енді өтіп жатыр. Тоже ұмытып қалған шығар бұл да. Давай, өт. Бір рет қана өткен. Иә. Абайла, абайла. Давай, давай, өт, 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 өт. Бірінші тапсырмадан өтті. Давай. Давай. Давай, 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 өт, өт, өт. Давай, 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 давай. Біз Альбина қайтып өтіп жатыр ана жақта. Аяла өтіп жатыр. Давай, давай, давай. Аяла тезірек өтіп жатыр, мен жүгіріп үлгермей жатырмын. Мына жерден абайла. Давай, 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 давай. Қорықпа, давай. Өтіп кет. Жерге түссең, лава, аяғың өртенеді. Давай. Сол үшін саған құламай өту керек. Қалай өтті ана Альбина? Көмектесейін ба, әке? Альбинаға кішкене көмектестім, саған да көмектесейін. Көтермес, құлайын деп жатырмын. Давай, сен. Давай, ары қарай өзің өтесің енді. Аспанда прям күшті болып тұр ауа райы ше. Бүгін біз демалысқа шықтық. Бізде Альбина мен Амина, Аяланың әпшесі и сестренкасы, туысқандарымыз. Иә, 3 ай демалысқа шыққанбыз. Сөйтіп, бізге Амина мен Альбина қонаққа келді. Біз өйстіп осы жаққа, паркке келдік. Еще тал түсте келдік. Осындай не түсіру үшін сіздерге арнап ше. Лабиринт жаңа. Лава түсіру үшін. Мына жердің бәрі лава. Короче, ыстық бағана ана жақта вообще қатты ыстық болған, мына жер кішкене мындай болған екен, более менее да. Бірақ лава, жерге түспеу керек, бұның басты тапсырмасы. Аяла, уже бір ақ тапсырмасы қалды. Давай, өтіп кет. Давай, давай. Бір тапсырма. Давай. Шешсең, оңай өтеді екенсің. Давай. Екі шетін ұстап ал. Нені көрші, Мұхаммедті көрші, Амина. Давай, сен. Давай, давай, давай. Давай, соңғы тапсырма қалды. Уже Аяла да бізде 3 минутқа жақын уақытта өтіп жатыр. Бізде Альбина ғана, Амина ғана тез өтті. Молодец.